Басқа да деректерде келген өсиеттер. Лұқман Хәкім жайында деректердің ішінде елеулісі Насыр ад-Дин Рабғузидің 1370 жылы жазылған Қисас-ұл-Әнбия немесе Қисса-и Рабғузи деп аталатын кітабы. Бұл кісі қазақ әдебиеті тарихында Алтын Орда дәуірі деп аталатын 13-14 ғасыр әдебиетінің өкілі. Аталмыш кітабында пайғамбарлар, әулие-әнбиелер туралы діни әңгімелер, ежелгі шығыс мифтері мен аңыздары, ертегілер, өлең жырлар мен мақал-мәтелдер қамтылған. Қисас-ұл-Әнбия 1914 жылы Қазанда, кейінірек Ташкент қаласында бірнеше рет кітап болып басылып шыққан. Әдебиетші ғалым Бейсенбай Кенжебаев оған енген шығармаларды тақырып мазмұны мен идея мәніне қарай 3 топқа жіктеп қарастырған. Адам атаның жаратылуынан бастап көптеген пайғамбарлар өмірінен сыр шертетін бұрыннан бар сюжеттерді Рабғузи түрік тілінде жазып шыққан. Әсіресе қазақ арасына кең тараған Нұх пайғамбар кемесінен бастау алатын аңыз ертегілеріміздің түп нұсқасы қандай болғандығын осы кітапқа енген сюжеттік әңгімелерден байқай аламыз. Рабғузи қиссалары халқымыздың бойында қалыптасқан жан-жануарлардың әрқайсысымен қарым-қатынасының негізінде жатқан діни түсініктердің бастауын да көрсетіп береді. Қисас-ұл-Әнбия кейіпкерлерінің қатарында оқырманды ерекше қызықтыратын тұлғалардың бірі Лұқман Хәкім. Кітапта ол туралы бірнеше әңгімелер берілген. Солардың бірінде алдына келген кісінің бетін қайтармайтын Лұқман Хәкімнің жомарттығын пайдаланып алған 1000 ділда алтынын қайтарғысы келмеген ниетте болған жанның қарыз қалған ақшасынан бақыр пайда көрмей айырылып қалғаны. Кейіннен тәубесіне келген оның осы жолы берсе 2 есе ғып қайтарар едім деген ниетте болғанында қыруар пайда көріп және борышынан да ойдағыдай сәтті құтылғаны баяндалады. Әңгіменің идеясы адам жақсылықты да, жамандықты да өзінің ниетінен табады. Сондықтан үнемі ниетің дұрыс болсын деген ғибратты ой. Енді бір әңгімеде жақсы ет сұраған жағдайда да, жаман ет сұраған жағдайда да қожайынына қойдың жүрегі мен тілін асып берген Лұқман Хәкімнің ісімен де, шешендігімен де танылған дана тұлға екендігін көреміз. Әңгіме Хәкімнің тәтті болмақ та тіл мен жүректен, ащы болмақ та тіл мен жүректен деп адамдар арасындағы қарым-қатынасқа меңзейтін сөзімен түйінделеді. Осы кітапта келетін тағы бір өсиетке кезек берейік. Бірде Лұқман Хәкім алыс жолға сапар шегетін болады. Сапарға аттанып тұрып, ұлына мынадай 3 өсиет айтып кетеді. Бірінші, сырыңды әйеліңе айтпа. Екінші, көп деген жоқшылықтың дәмін татып жүрген адамның байыған сәтінде одан қарыз алма. Үшінші, кісінің сырын білмей, онымен дос болма. Лұқпанның баласы да қара жаяу еместін. Оның да бір басына жетерлік даналығы, тапқырлығы бар еді. Әлгі айтылған өсиеттердің іс жүзіндегі нәтижесін көріп, хикметін ұғынғысы келеді. Бір күні сахарада жүргенінде қойларының бірін сойып, етін жақсылап пісіріп, қапқа салып, үйіне алып келеді. Қаптың аузын оңайлықпен ашылмайтындай етіп буады. Талай жыл сіңірі шыққан кедей болған бір адам кенеттен байып шыға келеді. Сол пендеден қарыз алады. Сонымен қатар шаһар әкімінің бір туысымен достық құрады. Үйге келген кезде әйелі қаптың аузын аша алмай дал болады. Сөйтіп еріне мұның ішінде не бар деп сұрайды. Сонда ол, сахарада жүргенімде бір адаммен сөзге келіп келісе алмай қалды. Соны абайсызда өлтіріп алдым. Мына қаптың ішінде соның мүрдесі жатыр. Бірақ сен мұны жан баласына айтушы болма, деп тапсырады. Арада бірнеше күн өткенде ол әйелмен келігісіп қалады да оны қатты ренжітіп алады. Бұған шыдамаған әйелі қоғамдық сақшыны шақырып, менің күйеуім қайсы бір күні біреуді өлтірген, бүгін мені өлтірейін деп жатыр, деп айдаспаннан шығарады. Дүйме лезде жиналып, бұл ақпар шаһарды жайлап кетеді. Ақыры бұл шаһар әкіміне жетеді. Әкім ашулы қалыппен, кім маған Лұқпанның ұлын алып келеді, деп дүрсілкінеді. Сонда әлгі Лұқпанның ұлымен достық құрып жүрген жігіт, бұл істі мен тындырайын, дейді. Сөйтіп ол Лұқпанның баласына келіп, оны әкімге сүйрелей жөнеледі. Лұқпанның ұлының, әй досым, мені қоя бер, екеуміз дос емеспіз бе, дегеннен құлақ таспайды. Еш нәрсеге қарамастан оны сүйрелеп келе жатқанда, жолдан әлгі өзі қарызданған бай шыға келеді. Ол сол бір қысылтаяң сәтте қарызынды берге көшеді. Оған борышын беріп әзер құтылады. Сөйтіп әкімнің құзырына жеткен кезде әкім оған, әй Лұқпанның баласы, неге кісі өлтіресің? Сен бұл үшін сазайының тартасың деп дүркірейді. Осы кезде Лұқпанның ұлы, мен шариғат не бұйырса соған разымын. Өлген кісі қай деңгейде жарақат алған болса, мені де дәл солай жазалаңдар, дейді. Содан әкімнің шабармандары әлгі қапты ортаға келіп, аузын ашқан сол еді.
Қараса пісірілген қой еті екен. Бұған басшыдан бастап қосшыға дейін бәрі таң-тамаша болсады. Мұның мәнісін сұрағандарға Лұқпанның ұлы әкесінің өсиетін іске асырып көргісі келгенін жеткізеді. Алла тағаладан түскен кітаптардың сюжеті мен халықтың бай ауыз әдебиетіне негізделген Рабғузи қиссаларының адамзат баласының тәрбиесі мен қоғамдық қарым-қатынастарды реттеуде үлгі боларлық тәрбиелік мәні зор. Бірінші, балам, ғұламалардың ілім мәжілісінен қалма және олармен сөз таластырушы болма. Қолда бар дүниеңнен осы өмірге жететінін ал да, қалғаның ақыретің үшін садақаға бер. Алайда ташылыққа түсіп, өзгелердің мойнына масыл болып қалатындай дәрежеде дүниені тәрк етпе. Ораза тұт. Тұтқан оразаң шахуатыңды тізгіндейтіндей болсын. Намазға кедергі болатындай болмасын. Себебі намаз құлшылығы оразадан абзалырақ. Рияқор, мақтаншақ адамдармен жолдас болма. Екінші, балам, ғалымдармен сөз таластыру үшін немесе мақтангершілік үшін білім үйренбе. Надандықтан арылып, әрдайым білім үйрен. Балам, әрқашан білім мәжілістеріне құлағыңды түре жүр. Алла тағаланың еске алып жатқан бір адамдарды көрсең, дереу олардың жанына бар. Өйткені олардың айтқан біліп тұрсаң, қайталау болады. Және соны жүзеге асыруға сеп болады. Ал білмесең, олар саған білмегеніңді үйретеді. Сонымен қатар Алла оларға мейірім жаудырады. Соның себебінен саған да мейірімнің бір ұшы жанасады. Ал Алланы еске алмай жатқан адамдарды көрсең, олардың жанына барып отырма. Егер сен ақиқатты білсең, білімің саған пайда бермейді. Ал білмесең, олар сені одан сайын адастырады. Алла тағала бәлкім оларға азап жіберу ықтимал. Ол азап саған да тиіп кетуі бек мүмкін. 3. Балам, адал жолмен еңбек етіп ризық ізде. Сөйтіп кедейліктің алдын ал. Себебі кедейлікке ұшыраған адамға 3 түрлі қауіп бар. Бірі діні нашарлайды. Кедейлік адамды жамандыққа итермелейді. Екінші, ақылды әлсіретеді. Жоқшылыққа тап болған адамның жүрегі тыныш таппай, санасы сан-саққа жүгіреді. Үшіншіден, адамгершілікті төмендетеді. Төртінші, Лұқпан хакімнен ұлы мынадай сұрақ сұрайды. Адамның ең жақсы сипаты қайсысы? Діні. Егер ең жақсы 2 сипат нада десең, ол діні мен мал-мүлкі. Егер 3 болса, олар дін, мал-мүлік және ұят болар еді. Ал 4 болса, дін, мал-мүлік, ұят және жақсы мінез. Егер 5 болса, дін, мал-мүлік, ұят, жақсы мінез және жомарттық болар еді. Ал 6 болса, балам, қайсы бір адамда жоғарыда аталған 5 қасиет болса, ол нағыз тақуа жан, таза адам. Ол тіпті Алланың уәлиі болуы мүмкін. Ондай адам шайтаннан ұзақ болады. Балам, мен саған бір қатар кеңестер айтамын. Оны орындайтын болсаң, жүрген ортаңда көшбасшы боласың. Алыс жақын адамдармен танысаң да, танымасаң да жақсы мәміледе бол. Қандай жағдай болмасын, алдымен өзіңнен айып ізде. Достарыңмен жақсы қарым-қатынаста бол. Жақындарыңды зиярат ет. Бүлік тудырғыш, адамдардың арасын бұзатын достардан сақтан. Сондай бір дос таңда, онымен араларың ажырағанда бір-біріңді жақсы сөзбен еске алатындай болыңдар. 6. Балам, бұл дүние үлкен дария іспетті. Бұл дарияға көптеген адамдар батып, құрдымға кеткен. Оған батып кетпес үшін сенің кемең тақуалық, төсегің Аллаға деген иман, ал желкенің Аллаға тәуекел ету болсын. Әйтпесе одан құтылу қиын. 7. Балам, бұл дүниені сатып ақыретті ал. Осылай ғана сен 2 дүниеде де пайдаға кенелесің. Ал ақыретті сатып бұл дүниені алушы болма. Себебі бұлай жасасаң, 2 дүниеде де зиянға ұшырайсың. 8. Балам, асқазанды толтырсаң, пікір жүргізе алмайсың. Хикметтің есігі жабылады және ағза құлшылық жасай алмайды. 9. Балам, кленшіліктен аулақ бол. Ашуға беріліп абыройдан айырылып қалма. Өз орныңды біл, өткен өмірің сені ұялтпайтындай болсын. 10. Балам, жалған айтудан сақтан, себебі ол торғайдың еті секілді тәтті келеді. Одан көп адамдар арыла алмайды. 11. Балам, жүрегің қатты бола тұра, адамдардың алдында құрметке бөлену үшін өзіңді Құдайдан қорқатын адамдай көрсетпе. 12. Балам, орынсыз бос нәрсеге ыржалақтап күле берме. Мақсатсыз салпақтап жүре берме. Өзіңе пайдасы жоқ сұрақты қойма. Өзгенің дүние мүлкін қорғаштаймын деп, өзіңнің мүлкіңнен айырылып қалма. Құдай жолында садақа етіп берген дүниең ғана саған тиесілі болып есептеледі. Ал артыңда мирас етіп қалдырған дүние мүлік өзгеге тиесілі болып табылады.
Балам, өзгелерге мейірімділік танытқан адам мейірімге жолығар, үндемеген үйдей бәледен құтылар. Жақсы сөз сөйлеген адам пайдаға кенелер, жаман сөз сөйлеген адам күнә табар. Тіліне ие болмаған адам өкінішке ұрынады. 13. Балам, ауырмай тұрып дәрігер шақыр. 14. Балам, қандай да бір қателік жасап қойсаң, артынша садақа бер. 15. Балам, мінезі шатақ әйелден сақтан, себебі ол уақытыңнан ерте шашыңды ағартады. Жалпы әйелдермен қарым-қатынаста мейлінше абай бол, себебі олармен қарым-қатынас жасау өте нәзік мәселе, әрі әуресі көп. Жақсы деген әйелдің өзімен байқап аралас. 16. Балам, мен ешқашанда үндемегенім үшін өкінген емеспін. Қайта сөйлеген кейбір сөздерім үшін өкінген кездерім көп болды. Жалпы үндемеу хикметтің қайнары, ең жақсы сөз пайдалы сөз. 17. Лұқпан Хәкім ұлына, балам, әрдайым тәтті же дейді. Сонда ұлы, әкешім, мен әрдайым тәттіні қайдан алам деп сұрағанда, Лұқпан, тамақты аз-аздан же, сонда тамағың тәтті болады. Мен осыны меңзедім деп жауап береді. 18. Балам, мен өмірде көптеген жақсы нәрселерді көрдім, бірақ Алланың алдында тақуалық қылудан жақсы нәрсені кездестірмедім. Өмірде небір қиыншылықты көріп, үлкен ауыртпалықты көтердім, алайда қарыздан асқан ауыр нәрсені көрмедім. 19. Балам, мен өткен өмірімде небір ауыр тасты да көтеріп, аса ауыр салмақтағы темірді де тасып көргенмін, бірақ жаман көршіден көрген қорлығым одан ауыр екенін ұқтым. Небір ащыны дәмін таттым, бірақ кедейліктен асқан ащы нәрсе жоқ екенін түсіндім. 20. Балам, жақсылық жасауды тек түсінетін адамға жаса. Қалайша қасқыр мен қойдың арасында достық орнамайтын болса, дәл сол секілді жақсылық жасаушы мен күнәһардың арасында ешқашан достық жүзеге аспайды. Жаман жолдасы бар адамның басы бәледен айырылмайды. 21. Балам, жақсыларға құлдай қызмет ет, жамандармен жолдас болма. 22. Балам, аманатқа қиянат жасаушы болма, сонда бай боласың. Жүрегің күнәға толы бола тұра, адамдардың алдында діндар болып көрінбе. 23. Балам, өзіне сұнылмаған жұмысқа өзің барып ұмтылма. Ал өзіне тапсырылған шаруаны аяқсыз қалдырма, себебі бұл ой өрісіңді тарылтып, ақылға тұсау болады. 24. Балам, өзіңді ұмыт қалдырып, халыққа жақсылық жасама. Әйтпесе адамдарға жарық нұр шашып, алайда өзі мүжіліп жанып кететін майшанға ұқсап қаласың. 25. Балам, ұсақ түйек істерді ұсақ деп ассынба, себебі ол ертең үлкен істерге айналады. 26. Балам, жалған айтудан сақтан, себебі ол дініңді бұзады, адамдар арасында абыройсыз етеді. Нәтижеде ұятың жоғалады, абырой дәрежең төмендейді. Сөйлесең сөзіңді тыңдайтын адам, айтсаң сенетін адам таппай дал боласың. Мұндай өмірден қайыр жоқ. 27. Балам, жаман мінез құлықтан аулақ бол, сабырсыз болма. Әйтпесе адамдарға жығымың болмайды. Олар сенен қашатын болады. Өз ісіңді сүйіп істе, әлсіздерге жәрдеміңді аяма. Барлық адамдармен жақсы мәміледе бол, себебі мінезі жайлы адамды барлығы жақсы көреді. Ондай адамға жамандар жоламайды. 28. Балам, бос уайымға салына берме. Жүректі ондай нәрседен босат, аш көздіктен сақтан, тағдырға риза болғын. Алланың саған берген нығметіне қанағат ет. Міне осылайша өмір салтың айқын, көңілің жай, өмірің жарқын болады. Дүниенің байлығы сенің қолыңда болсын десең, адамдардың қолындағы дүниеге көз алартпа. Өйткені пайғамбарлар мен сыддықтар осындай қасиеті арқылы жоғары дәрежеге жетті. 29. Балам, бұл дүние көзді ашып жұмғанша өте шығатын қас қағым сәт қана. Ол жердегі сенің өмірің тіпті де аз. Одан қалғаны аздың азы деуге болады. 30. Балам, жақсылықты түсінетін адамға жаса. Лайық емес адамға жасап оны зая етпе. Әйтпесе бұл дүниеде оны жоғалтасың, ал ақыретте сауабынан құр қаласың. Үнемді бол, ысыраптан сақтан. Дүние мүлікті қысып ұстап сараңдыққа немесе ағыл-тегіл шашылып ысырапқа жол беріп қойма. 31. Балам, хикметті қолдан жіберіп алма, оның игілігін көресің. Оған құрмет қыл, сонда құрметтелесің. Хикметтің шыңы Алланың діні. 32. Балам,
Қызғаншақтардың 3 белгісі бар. Бірінші, досының сыртынан ғайбат айтады. Екіншіден, адамға көзінше жағымпазданады. Үшіншіден, жолдасы қиыншылыққа ұшыраса қуанады. 33-ші, балам, жаназаға көбірек қатыс. Той-томалаққа үйір бола берме. Себебі жаназа саған өлімді еске салады, ал той дүниені еске салады. 34-ші, балам, қораздан әлсіз болма. Сен таңсәріде төсегіңе жатасың, ал ол уақытта қораз шақырады. 35-ші, балам, тәубені кешіктірме. Себебі өлім аяқ астынан келуі мүмкін. 36-ші, балам, надан адамды жақсы көріп, оны қолпаштама. Себебі оның іс-әрекетін құптағандай болып қаласың. 37-ші, балам, сөйлеу күміс болса, үндемеу алтын. 38-ші, балам, жамандықтан аулақ бол, ол да сенен ұзақ болсын. Себебі жамандық жамандар үшін жаратылған. 39-ші, балам, білгендеріңмен амал етпейінше білмегеніңді үйренбе. 40-ші, балам, алтын мен күміс өзге элементтерден от арқылы тазартылады. Сол секілді мүмін адам да күнәларынан басына түскен қиындықтар арқылы тазарады. 41-ші, балам, тілің истиғфар айтудан құрғамасын, себебі Алла дұғаны кері қайтармайтын уақыттар болады. 42-ші, балам, қарыздан сақтан, себебі қарызы бар адам күндізін қысылумен, түнін мазасыздықпен өткізеді. 43-ші, Лұқпан Хәкім ұлына айтқан әкелік насихатында: ұлым, дүниеде адам үшін ең қымбат мына 2 нәрсе: иманды да салиқалы әйел мен жанашыр дос. Үйде салиқалы жарыңның жанында жаның жай тапса, түзде жанашыр досыңның қасынан рахат табасың. Ұмытпа, егер осы екеуіне ие болсаң, үлкен нығметке кенелгенің. Жаман әйел және жаман достан сақтан. Әйелің жаман болса, үйіңнен береке қашады. Досың жаман болса, түзде рахат таппайсың. Ұмытпа, егер осы 2 нәрседен қашпасаң, басыңның бәлеге қалғаны. 44-ші, ойға алған ісіңді алдымен жөн білетін тәжірибелі кісімен ақылдас. Өйткені ол өзіне табыс көзі болып отырған бағалы ой-пікірлерін саған тегін береді. Лұқпан Әкім. Ыбырай Алтынсарин. Лұқпан Әкімге бір молдасымақ адам бір жиылыста айтты: сіздің ауруға ем етуіңіз күнә. Құдайдың жіберген қаза бәлесіне себеп табамын деген Құдайға қарсылық болып табылады деп білемін, дейді. Лұқпан айтты: олай болса, сол айтқан сөзіңіз жазылған кітапты келтіріңіз. Сенімді кітап болса, біз тоба етіп дәрігерлікті қоялық. Молда бұл сөзді еш кітаптан көргені жоқ. Кітап алып келе қоямын деп қозғалмады. Жиылып отырған халық шулап қоя берді. Молдеке, Лұқпан жесірге байдай, жетімге атадай болып, неше мұңды бишаралардың көзінің жасын тыйды. Сен бұл істі күнә деп білсең, кітабыңды көрсет, болмаса қазға алып барып жазаландырамыз. Істің бұлайша зорайып бара жатқан көріп, Лұқпан халықтан өтініш етіп, тысқа шығарып, молданы оңаша қылдырып айтты: Алла разы болсын, молдам. Білген шамаңызша бізді күнәдан тыю үшін ақыл айтқаныңызға. Бірақ бізден де сізге бір ақыл айтылсын. Қашан да бір істі істегіңіз келсе, ол іске әуелі ақылыңызды, одан соң көзіңізді жұмсаңыз. Одан соң ақылыңыз дұрыстаса, көзіңіз көріп, жөнін танып, мақұл көрсе, тіліңіз бен қолыңызға сондай ерік беріңіз. Екінші, сіздің айтқан сөзіңізден оқып жетіспегендік көрінеді. Құдай тағала адамға әртүрлі дене берді. Қол берді жұмыс қылмақ үшін, көз берді көрмек үшін, аяқ берді жүрмек үшін, құлақ берді естуге, ақыл берді ойланып, жаман жақсыны аңғаруға. Сол берген денелерді тиісті орнына жұмсамасаң, Құдайдың бұйрығына қарсылық болып табылса керек. Сол үшін жүрмей, тұрмай, отырмай, көрмей, естпей Құдайға құлшылық етіп те болмайды. Сол жансыз нәрселердің де керексіз жаратылғаны жоқ. Бір шөпті у етіп жаратты, екінші шөпті оған басқа етіп жаратты. Бұларды да танып, біліп, бұйрықты орнына жұмсамасаң, күнәлі боласың. Тиісті пайданы орнына жұмсаудан обал болмаса керек, деді. Қорытынды. Лұқпан Хәкімнің өмір жайлы мәліметтер аз болғанмен, біз үшін маңызды мәселе оның айтып кеткен хикметке толы насихаттары болмақ. Әртүрлі күнәлармен бұлғанып, өлудің сәл алдында тұрған рухтарға жан бітіріп, оған иманның дәнін егіп қайта өмір сыйлаған хикметтері адамзат үшін құнды. Алла тағала Құранда былай деп бұйырады: Уа Мұхаммад, Раббыңның жолына даналықпен әрі жанға жағымды уағыз насихат айту арқылы шақыр. Сондай-ақ Алла жолында күресу немесе сөз таластыру керек болғанда, әрдайым сөз бен іс-әрекеттің ең жақсысын таңда.
Нахл сүресі 125 аят. Көріп отырғанымыздай, адамдардың ақиқат жолына шақыру хикметтен басталады. Ал хикмет дегеніміз Алла тағаланың қалаған пендесіне берген артықшылығы, тауып айтқыштық қасиет. Аталы сөз, тәмсіл, өлең, жырлар, тағы басқа осыған ұқсас дүниелерді хикметке жатқызуға болады. Хикметтен кейінгі орында көркем насихаттар тұрады. Ал хикмет те, көркем насихат та әсер етпеген адаммен пікірлесіп, сұхбат құру арқылы оны туралыққа шақыру керек. Бірақ сөз таластыру, пікір алмасу аятта айтылғандай көркем үлгіде болу шарт. Алла тағала пайғамбарымызға: егер дөрекі, тас жүрек болғаныңда, маңайындағылардың бәрі сенен безіп, жан-жаққа тарап кетер еді, дейді. Әл Имран сүресі 159 аят.